Ақжайықтың Ақша қаласы атанған Ақшұтап Бақтыгереева Шымкентте өмірін өлең болып өрілген аяулы ақынды Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің студенттері кездесуге шақырды. Мақсат жастардың назарын қазақ поэзиясына аудару, ақын шығармалары арқылы адами құндылықтар мен адамгершілік қағидаттарын насихаттау. Ақжайық өңірінде кіндік қан тамған ақын бала кезінен өлеңге ғашық болып өсті. Ақұштап Бақтыгерееваның өлеңдері достыққа, адамгершілікке, ерлікке, жақсылыққа бағытталған. Кездесуді жүргізіп отырған университет ректоры Дария Қожамұжарова ақынның өзіндік қырлары, поэзиядағы орны жайлы тартымды ойларымен бөлісті. Біздің балалар бірнеше күн болды осы кездесуге өздері дайындалып, қайта-қайта маған тыныштық бермей, былайша айтқан кезеңде біз тіпті анау демалып жатқан жерде шейін барамыз деп өздері инициатива танытты. Ал енді мен ойлаймын, құрметті жастар, бұл кездейсоқ оқиға емес. Бұл сондай ілтипат білдіру. Мен бір жағынан қуанышты болып отырғаным, осы біздің Ақтап апамыздың сіздер творчествосымен таныс екендеріңізге мен көзім жетті. Мен соған қуандым. Сіздердің кітап оқып, оны қарап, оны бір ой еліктен өткіздіріп. Рухани жүздесуге ақын жанды шәкірттер жиналды. Олар Ақұштап апалар туралы бейне ролик дайындап, автордың нәзік лирикаға толы өлеңдерімен, жүректен шыққан жырларымен сусындады. Ақын әрбір айтқан ой толғамдарын шақырт жырларымен өріп отырды. Ақұштап Бақтыгереева жастарға ұлттық тәрбие туралы дәріс оқыды десек артық айтқандық емес. Ауру сырқаудың 2 жылға, одан да көп уақытқа созылуына байланысты жалпы оқырманмен, студенттермен жүзбес кездесе алмай қалдық. Мұхтар Әуезов атындағы үлкен оқу орнына келіп отырмын. Бұл жерде мен ойлайым, тек қана елдің ертеңін ойлайтын ғажап сауаттылар, өнерге білімге құштарлар және мен қазақ даласының гүлімін дейтін қазақтың сауатты ұл-қыздары өсіп жатыр деп басшылығына рахмет айтам. Қазақ поэзиясының қос қанатының бірі Фариза Оңғарсынова болса, бірі сөзсіз Ақұштап Бақтыгереева. Ақын сондай-ақ шығармашылық өмірімен жеке өміріндегі студенттік шағындағы қызықты естеліктермен бөлісіп, жастарға аналық ақыл кеңестерін айтты. Шара барысында аяулы ақын университеттегі мұхтартану орталығының жұмысымен танысты, сондай-ақ құрметті қонақтар кітабына өз қолтаңбасын қалдырды. Гүлсінат Қалмырзақызы, Талғат Елеубеков, Лола Розметова, жаңалықтар.